Я қымбатты көрермен, бүгінде елімізде IT саласы қарқынды дамып келеді. Өз кәсіптерін шетелдік нарыққа шығарып үлгерген мамандар бүгін бізде қонақта. Астана Хаб технопаркының бас менеджері Әшімбек Әбілғазинов және де Лаура Байгорова, IT кәсіпкер, одан кейін Жасұлан Тасболатов IT кәсіпкер. Студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы мынау Астана технопаркын айтып жатырмыз ғой. Хаб жұмыс жасап жүргеніне 4 жылдай уақыт болды, Осы уақыт аралығында мына Орталық Азиядағы хабтардың алдыңғы қатарынан көрініп жүр. Бұл бізді әрине қуантады. Жалпы сіздердің жасап жүрген жобаларыңыз, қазір мен енді атын қате айтсам, мені түзеп жіберіңіздер, Арнайы бағдарлама Техпренерс деп аталады. Техпренерс, жалпы енді осы бағдарлама, оның жаңағы атқаратын міндеттері қандай, қандай жобалар жүзеге асырылды, өздеріңіз айтып берсеңіздер. Бұл бағдарлама Техпренерс деп аталады, яғни Техпренерс ең басты мақсаты бұл осы бағдарлама қатысатын стартап жобаларға бұл қолдау көрсету. Мысалы, стартап келген кезде оның ішінде, яғни жобаның ішінде шешілмеген сұрақтар болады, проблемалар болады. Яғни сол проблемаларды анықтауға көмектеседі бұл бағдарлама. Және жалпы кәсіпкерлердің квалификациясын кішкене көбейтіп, білімін арттырып, сонымен қатар осындай сұрақтарды туындалып жатса, соны шешім табуға көмектесетін бағдарлама. Жақсы, бұл бағдарламаның жалпы жұмыс жасап жатқанда қанша уақыт болды? Жарнамасы көрермендерге жетті ма деген сұрақ қой, барлығы бірдей хабарланды ма, естіді ме, білей ме деп сұрап жатқаным ғой. Негізі біз, яғни біздің ғаламторда көп ол туралы айтамыз. Жалпы бағдарлама 2021 жылы басталды. Өткен жылы бізде 230 стартап қатысса, биыл 150 стартап қатысуда. Осы жылы біз бағдарламаны осы қаңтар айынан бастап бірінші өтініштерді жинадық және іріктеу жүргіздік. Кейін ақпан айында осы бағдарламаны іске қостық. Енді бір жылға жуық уақыт болды, жұмыс жасап жатқанда. Жақсы, енді Жасұлан мырза, Лаура ханым, өздеріңіз де студияға келдіңіздер. Сіздердің жасаған стартап жобаларыңыз қандай? Осы туралы айтып кеттіңіздерші. Қайырлы таң, осы бағдарламаға мені шақырғандарыңыз үшін көп рахмет. Есімім Лаура. Менің жасаған стартабым ол Smart Esprep, немесе қысқаша STP. Біз студенттер мен оқушыларға шетелдің ең мықты топ, яғни Стэнфорд, Гарвард сияқты университеттеріне түсуге көмектесеміз. Олар біз арқылы неше түрлі сервис ала алады, мысалы эссе жазу, халықаралық емтиханға дайындалу, менторлық көмек алу деген сияқты сервистеріміз бар. Оның барлығы машиналық оқыту алгоритмдер арқылы орындалады. Жүзеге асады, иә? Тамаша, менің ойымша керек нәрсе сияқты. Әсіресе, кім шетелде білім алам деп өзінің алдына мақсат қоятын болса, сіздердің көмектеріңізге жүгіне алады. Жасұлан мырза, сіздер не жасадыңыздар? Қайырлы таң, менің атым Жасұлан. Мен IMOC деген проектінің қалаушысымын. Негізгі бұл IMOC деген проект ең басты мақсаты ол Қазақстан Республикасының менталды денсаулық деңгейін көтеру. Біз әртүрлі сервистарды немесе технологияларды дамытамыз. Оның ішіне біз TikTok, Instagram, YouTube деген платформалармен жұмыс істеп, оларды енгізіп, байланыстырып, олармен көп деген жаңағы әлеуметтік желілермен видео материалдар салып, көп біздің психологтарымызды, коучтарымызды олардың жаңағы бренд деңгейлерін көтеріп, әлемге тек Қазақстанға емес, әлемге жалпы өз уровеньдарын жеке, өз ойларын немесе білімдерін бөлісу. Демек, сол алаң арқылы, енді қысқаша алаң деп те айта аламыз ғой, TikTok-қа жаңағы өздерінің жасаған сабақтары бар, әсіресе әлеуметтік желіде жақсы тарап кетті ғой. Химия пәнін өте қиын сабақ, соны оқушыларға өздерінің тілінде TikTok арқылы түсіндірілген ұстаз көпшіліктің ыстық ықыласына бөленді. Демек, сіздің ойлап тапқан жаңағы жобаңыз арқылы психологтар деп жатырмыз, коуч, тренер, бүгінгі кезде трендте ғой, барлығы да, сол арқылы өздеріне керек ақпаратты ала алады. Және де TikTok ол тек қана Қазақстан емес, бүкіл әлемге танымал желі ғой.
сөйтіп, ол жақтағы мамандар бір-бірімен пікір алмасса болады деген ойдамыз. Жалпы енді алға қандай жоспарларыңыз бар? Қанша жобаларыңыз бар? Жүзеге асқан, асырлайын деп жатқан? Әрине, жоспарымыз бар. Ең біріншіден ол платформамызды дамыту. Қазіргі таңда біз платформамызды дамытудамыз. Және Индонезия мен Филиппин мемлекеттерде Customer Development және Customer Discovery жасау. Яғни сол нарықтағы болашақ тұтынушылардың қажеті аясында жан жақты зерттеулер жүргізудеміз. Сол нарықта біздің өнімге деген интерес, қызығушылық, қажеттілік бар ма, сұраныс бар ма деген сұраққа жауапты тауып келе жатырмыз. Және болашақта сол нарықтарда жұмыс тегіміз келеді. Ал Қазақстанда осы бір жылдың ішінде біздің 2000 оқушыға шетел елге түскізу және оған грант беру деген көмек жасағымыз келеді. Және де бір жарым жылдың ішінде біздің компаниямыздың капитализациясын 20 миллион долларға көтеру деген планымыз бар. Менің ойымша жақсы бастама және алға қойған мақсат. Сіздерде? Бізде әрине жоспарымыз бар. Олар өте көп. Ең бастысы біз қазіргі таңда бізде 50 миллионнан астам видео просмотрлар жаңағы біз осындай деңгейге жеттік. Қазір біз осы деңгейімізді 5 рет біз оны көтергіміз келеді. Сөйтіп біз қазір бизнес процесстарды автоматизацияландыруға көмектесеміз өз эксперттерімізге. Біздің платформамызға біз қазір 100 эксперттерді, оның ішінде тек қана психологтар, коучтар емес, көп жаңағы нутрициологтар, немесе фитнес-тренерлер, соларды біз енгізіп, олардың тек аз ғана санын алып, олардың личный брендтерін дамытып, және оларды әлемге жаңағы көп танымал еткізіп, монетизациясына көмектесу. Яғни біз оларға ақшасын көп табуға жаңағы көмектесеміз. Жалпы енді жаңа өздеріңіз дайындаған стартап жобаларды таныстырдыңыздар, я оның мақсаты бар, міндеті бар. Енді сізге сұрақ қойым келеді, Әшімбек мырза, айтыңызшы, мысалы сіздерде жасалатын жобалар, олар қай тілде жасалады? Жобалар әртүрлі, яғни ағылшында болады, орысша, кейде қазақша, ағылшынша да болады. Бұның бәрі, яғни ешқандай шектеулер жоқ негізі. Өйткені неге ағылшынша керек болатын болса, өйткені бізде инвесторлар келген кезде олар көбінесе оларға ағылшынша таныстырамыз да проекттерді, өйткені оларға да қызық болу керек. Олардың қабылдауына да жеңілдейсіз? Да, қабылдауына да жеңілдейсіз. Аударма жасау керек кішкене. Кейбір жобалар, яғни олар қазақша, яғни ол біздің Қазақстанға өте қызық жобалар болып саналады, яғни көбінесе олар қазақша тілде тез қабылданады. Яғни жалпы бізде шектеулер жоқ, қай тілде ыңғайлы, жалпы компанияның немесе жобаның өзінің мақсатына байланысты. Жалпы мына IT саласы деп жатырмыз ғой, бүгінгі күні енді ерекше сұранысқа ие. Кез келген жерде ғаламтор бар болатын болса, сол жерде жұмыс жасап, табыс тауып, отбасын асырайтын да мүмкіндік бар. Сондықтан да әсіресе мына мектеп жасындағы балалардың көпшілігі осы салаға ерекше қызығатын сияқты. Астана Хабқа өздерінің қандай да бір ұсынысын, идеясын, мен мынаны жасасам деп, қанша жастан келеді балалар деп айтайықшы? Ең жас? Мен өзімнің жеке тәжірибемді айтамын, мысалы осы өткен айда ғана 16 жасы балалар да келеді. Яғни білес, олар идеялары бар, бірақ та толық жетілмеген. Яғни негізі талпыныс бар екеніне қуантады. Және де 16 жастағы бала сізге қандай да бір жоба әкеліп тұрса, демек оның мақсаты айқын, болашақта кім болатынын біледі, немен айналысқысы келетін және өзін қай салада көретін, менің ойымша нақты білетін. Енді азамат деп айтуға болады, өздеріңізде бұдан да бөлек қандай жобалар жүзеге асырылып жатыр, біздің көрермендерге айта өтіңіз, олар білсін және сіздерге өздерінің арнайы мықты жобаларымен келсін. Бізден Techpreneurs бағдарламасынан басқа
Скейлерейтер деген бар. Ол скейлерейтердің басты мақсаты бұл шетелдік нарыққа, яғни шығуға көмектеседі стартаптарға. Сонымен қатар бізде Silkway акселератор деген бар. Ол Google for Startups барлығымен бірге, яғни сол компаниямен бірге, яғни ашылған проект. Ол да бұл жерде бұл проект, яғни тек шектеулі ғана компаниялар қатыса алады, стартаптар, яғни іріктеуден өтеді. Және оларға толық, яғни мынау осы стартапты қалай дамыту керек, мынау қандай деңгейін қалай көбейту керек, соны үйретеді. Жалпы мынау шетелдеп қалдыңыз ғой, шетелдегі әріптестеріңізбен арадағы байланыс, қарым-қатынас, пікір алмасу, сосын мына тәжірибе алмасу енді мойындау керек, олар кішкене бізден сәл пәл алда жүр ғой, оларға қараймыз, не істеп жатыр, қалай жасап жатыр. Осы арадағы қарым-қатынас, байланыс қандай деңгейде? Негізі қазір осы айтып жатырмыз, 4 жыл өтті, 4 жылдың ішінде үлкен деңгейге жеттік. Қазірде көп елдер біздің Қазақстанның нарығымен де қызығады. Біздің идеялармен, біздің жобалармен де қызығады. Мысалы, осы жақында ғана Digital Bridge өтті. 40 айында. Яғни көп компаниялар сол жерден мысалы тамсанып, яғни бізге қызығып жатыр да. Қазірде осы планда мысалы басқа елдермен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеп жатырмыз. Астана Хаптың пікірімен санасатын шетелдіктер бар ма мысалы? Өздеріңізге жаңа ғой пікірін айтатын, қалай жүзеге асырып жатыр, немесе сырттан баға беріңіздер деп, иә? Иә, әрине бар. Яғни қазірде мысалы біздің идеяларымызды мысалы көбісі басқа елдерде де қолданғысы келеді. Бұл да яғни жақсы тәжірибе бізге. Әрине. Ең басты идеяларыңыз патенттелген ғой, иә? Иә. Ұрлап кетпейсің. Біздікі Қазақстанда жасалған деп біз қашанда мақтанышпен айтып жүрейік. Бүгінгі сіздер айтқан мәліметтер менің ойымша, Лаура ханым, әсіресе сіздер ойлап тапқан стартап бағдарлама шетелде білім алғысы келетін оқушылар үшін, жастар үшін маңызды және де пайдалы деген ойдамын. Өздеріне керек ақпаратты мынау телефон арқылы, әлеуметтік желі бар ғаламтор арқылы тауып алу керек міндетті түрде. Жасұлан мырза, сіздерге де сәттілік тілейміз. Қаралымдарыңыз жаңа 50 дедіңіз, иә? 50 миллионнан астам. 50 миллионнан асты, одан да көп болсын деген тілек айтамыз. Сіздерге тек қана сәттілік. Халықаралық аренада міне біздің стартап жобалар осындай, біздің Астана Хаптың жұмысы деп қашанда мақтанып жүруге жазсын. Жақсы жаңалықтарыңыз болса, осы студияға келіп міндетті түрде бөлісе отырыңыздар. Біздің есігіміз қашанда ашық, уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Рахмет. Иә, енді осы ретте мен сөз кезегін әріптестеріме ұсынамын. Ардақ, Бек, Сұлтан. Қоштасып болдыңыз ба? Болды.